16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Жалпы, құлшылық амалдары парыз, уәжіп, нәпіл болып бекітілуіне байланысты, сауабы да әртүрлі деңгейде болады. Нәпіл ораза тұтқан мұсылман, парыз және уәжіп оразалардың сауабын ала алмағанмен, бұл ғибадат пендені Аллаға жақындататын қайырлы амалдардың бірі болып есептелінеді. Рамазан айындағы парыз оразадан бөлек жыл бойы ұстауға болатын әртүрлі нәпіл оразалар бар. Бұл құлшылықтарға ден қою арқылы пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, сара жолымен жүрген боламыз. Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімде өзі атап, маған құлшылық қылыңдар, болмаса ораза ұстаңдар, зекет беріңдер деп Құранда міндеттеп кеткенін, ол парыз құлшылық дейді. Бұны істеу сол шамасы жеткен, сол Алла Тағала көздеген мақсатына жеткен адамдар, міндет болған адамдар орындауы міндет. Одан қашып құтыла алмайды. Кейбір жаңағы Алла Тағала рұқсат еткен адамдар болмаса. Одан кейін уәжіп дейді. Міндет болған құлшылықтар бар. Парыздан дәрежесі сәл төмендеу. Мысалы үшін жаңағы біздің құрбан айт кезінде құрбан шалуымыз осы уәжіп құлшылығына жатады. Жаңағы айт намаздарына келіп, жамағатпенен айт намазын оқу осы үкімдерге жатады екен. Енді одан кейін қалған сүннет құлшылықтары бар, нәпіл құлшылықтар деп жатады. Енді ғалымдарымыз жалпы құлшылықтардың ораза болсын, намаз болсын, қайғайсысы болса да, оның ішіндегі парыз және уәжіптен басқасының баршасын көпшілік ғалымдар нәфіл деп айтқан. Алғашқы мұсылмандардың оразасы. Сахабалардың өмір тарихына көз жүгіртсек, ол кісілердің көп ораза тұтқанын байқаймыз. Алғашқы мұсылмандар нәпіл оразаларды екі топқа бөліп қарастырған. Олар сүннет оразалары және мустахаб оразалары. Мәселен, Мұхаррам айының 9-ы, 10-шы немесе 10-ы мен 11-ші күндері тұтатын оразалар сүннет ғибадаттардың қатарынан саналады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге атап көрсеткендей, Ашура күнінің оразасы, Шағбан айындағы ораза және де оразадан кейінгі Шәуәл айында 6 күннің ораза ұстау және дүйсенбі, бейсенбі күні оразаларды ұстау. Осы оразаларды ұстап жүру арқылы біз нәпілімізді орындайды екенбіз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұларды нәпіл оразасы ретінде біздерге айтып, және осыны кім істейтін болса, сауабы бар екендігін айтып көрсетіп кеткен. Жалпы оразалардың дәрежелеріне қарай да оның сауаптары өздеріне тән болады. Фарыз оразаның сауабы бөлек болады, уәжіп оразаның сауабы бөлек болады. Бірақ нәпіл оразасын ұстаған адам фарыз және уәжіп болған оразалардың сауабын ала алмағаны мен Аллах Тағалаға жақындататын амалдарды істеген болып есептеледі. Мустахаб оразалар. Мұсылман адам ұстанғаны жөн әдептердің біріне дүйсенбі және бейсенбі күндерге ораза жатады. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, аптасына 2 күн ораза ұстаған. Себебі бұл күндері мұсылман үмметінің жасаған бүкіл амалдары Алланың құзырына тікелей жеткізіледі. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқан хадисі бар екен. Адам дейді қияметтеп алған кезде, сол кезде есеп хисап болған кезде, әлгі адамның дейді, егер де сондай амалдары, жәннатқа апаратын амалдары жетпей тұрған кезде, Алла Тағала не сұрайды? Алла Тағала өзінің жаңағыдай бұл адамның дейді, бұл пендемнің дейді нәпіл амалдары бар ма сұрайды екен. Сонда оның нәпіл амалдары дегеніміз, ол парыздан да, сүннеттен де қосымша істелетін амалдар. Мәселен, намаз, хажет намазы, шүкір намазы, осы нәпіл амалдар. Сол сияқты пайғамбарымыз сұрамай айтқан екен. Ең сондай абзал ораза дейді, ол Дауд алейхиссалам оразасы деп айтқан екен. Әне ол күнәра оразасы ұстау дейді. Әдетте адам басқа құлшылықтарымен мақтана алады дейді. Намаз оқып тұрса біреудің үйіне барып, мен намаз оқып жатырмын деп көрсете алады дейді. Зекет беріп жатса, міне менің мал дүнием көріп алыңдар деп елдің көзінше бере алады. Бірақ оразасы менен мақтан алмайды дейді. Өйткені ол өзі менен Құдайдың арасындағыс. Мен тамақ ішпеймін деп мақтан алмайды дейді адам. Дүйсенбі және бейсенбі күндері нәпсіні тыйып, нәпіл ораза тұтқан пенде рухани кемелденіп, иман дәрежесі арта түседі.
Сол себепті де, бұл өте құнды оразалардың бірі. Тіпті кейбір ғалымдар әр апта сайын осы оразаны үзбей ұстаған мұсылман өмір бойы нәпсісін тізгіндеген кісінің сауабындай сауап алады деген. Айша анамыздан келген хадисте пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям осы дүйсенбі мен бейсенбі күндері оразаны сондай бір ұстаған кезде бір құлшылықпен ғибадатпен өткізетін дейді, өз уақыттарын дейді. Сонда бірде сахабалар сұраған кезде, «Я Расулалла, сіз не үшін осы дүйсенбі және бейсенбі күндері ұстайсыз?» дегенді айтқан екен. Өйткені осы күндері дейді, әлгі амалдар, әлгі адамның істеген амалдары дейді, оның жоғары көтеріледі дейді. Сол кезде дейді, Аллаһтың алдына барған кезде амалдарым дейді, сол кезде мен сол күні ораза ұстауымды жақсы көрем деп айтқан екен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям алдына келіп, мен үйленгім келіп жүр, бірақ қаражатым жоқ, нәпсіме бой алдырып қоямын ба деп қорқамын деп бір сахабаға келген кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ораза ұста деді. Яғни бұл кезінде фарз оразаны айтқан жоқ. Нәпіл болған оразаны айтты. Яғни нәпіл Аллаһ Тағалаға жақындатып, бізді осындай Алланың харам еткен нәрселерінен тыяды екен. Және пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде келеді. Сахабалар сұрайды пайғамбарымыз саллаллаһу. Я Расулуллах, сіз осы дүйсенбі күні оразаны тастамай ұстайсыз. Оның сыры неде дегенде, осы дүйсенбі мен бейсенбі Аллаһ Тағалаға барлық құлдардың амалы көтерілетін уақыт деді. Менің амалым көтерілгенде ораза күйінде болуды қалаймын дейді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Бейсенбі және дүйсенбі ораза ұстайтын болса, адам не ол өзін тәрбиелейді. Өзін тәрбиелейді деген өзін нәпсін тәрбиелейді. Егер адам өзін нәпсін тәрбиелей білетін болса, ол үшін шайтанның азуына да және де басқа да жаман істерге адамның баруы екіталай болады. Ай ортасындағы ораза. Ай толықсыған кезде ораза тұту да мұстахаб ғибадаттардың бірінен саналады. Оразаның бұл түрі қатарынан 3 күнге созылады. Әр айдың 13-і, 14-і, 15-і күндері ораза тұтып, нәпсіні тізгіндеудің де сауабы мол. Бұл күндерді бош жіберіп алмау үшін ай күн тізбесін қадағалап отыру маңызды. Сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айдың толған күндері 13-іне және 14-іне, 15-іне оразаны көп ұстағандығы Айша анамыздан радиаллаһу анхудан руаят келеді. Әбу Дауд Сунанында, Әбу Дауддың сахих хадисінде келеді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айдың осы 3 күнінде ораза ұстайтын. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям әр күн сайын 10 сауаптан беріледі деп айтатын. Өйткені Құран Кәрімде Аллаһ Тағала айтады: "Қандай да бір мән жаа бил хасанати фалаху ашру амсалиха" дейді. Бізге кімде-кім бір жақсылық берген келетін болса, оған 10 есесі бар дейді. Нәпіл құлшылық адамға не үшін керек дейді. Сонда ғалымдарымыз былай: "Нәпіл құлшылық ол адам сол нәпіл құлшылықтарын орындау арқылы Құдай Тағалаға жақындай алады" дейді де. Ал енді бұл нәпілдің өзінде мысал үшін бізге 5 уақыт намазды міндеттеді. Иә, 30 күн оразаны міндеттеді. Соның ішінде нәпіл намаздар дегенді істейміз. Нәпіл оразалар дегенді істейміз. Мысал үшін, ал нәпіл намаздар деген жаңа ғалымдарымыз айтқандай, сол намаздарды оқу арқылы біз өзіміздің Құдайға деген махаббатымызды оята алады екенбіз. Құдаймен арамыздағы байланысымыз жақындата алады екенбіз. Ал нәпіл ораза ұстау тура осы секілді болады екен. Арафат күнінде ораза тұту. Зулхиджа айының 9-ы күні қажылар Арафат жазығында тұрып, жаратушыдан кешірім тілейді. Осы күні ораза тұту да асыл дінімізде бар нәпіл құлшылық. Алайда бұл оразаны қажылық парызын өтеуші кісілер ұстамаса да болады. Себебі олар ауыз бекіткен жағдайда әлсіреуі мүмкін, бірақ өздерін әлсіз сезінбесе бұл оразаны ұстауларына рұқсат. Біз көп жерлерде енді құлшылыққа келіп жатқан кезімізді естейміз. Оян жерде нәзір ораза бар екен, нәзір ораза ұстадым дейді. Біреу нәпіл ораза ұстап жатырмын дейді. Біреу дүйсенбі, бейсенбі ораза ұстап жатса, біреу айдың ортасында ораза ұстап жатады. Біреулер жаңа қажылықтың алдындағы 10 күндікті ораза ұстап жатады. Біреулер Арафа күні ораза ұстап жатады. Жаңадан құлшылыққа келіп жатқанда біз бұлар түсіне алмай қиналамыз. Құдай Тағала 30 күнді міндеттесе, бұлар не үшін мына оразаларды ұстап жатыр деген біздерге сұрақ туады. Сөйтсек, ол нәпіл құлшылықтардың қатарына жатады екен. Бірде Сағат деген сахаба болған. Сонда Сағат деген сахаба өзінің жаңағындай отбасымен бірге ораза ұстаған екен. Әлгі жерде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямды үйге шақырып қонақ қылған екен. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Сағат үйіне отырып, жаңағы ауыз ашқаннан кейін дастархан басында
нан мен және бір зайтын май тұрған екен. Әлгі нәрседен ауыс дегеннен кейін сонда не дейді пайғамбар сұрап айтқан екен. Ей Сағат дейді, расында осы нәрсенің үшін дейді, біреудің аузын аштырған үшін дейді, менің аузымды аштырған үшін дейді, қиямет күні Алла Тағала саған сондай үлкен сауаптар әжір-әжір сауап береді дейді. Пайғамбар сұрап айтқан екен, егер қайсы біреулерің ораза болып, біреулерің сол ораза болғап, үйге шақыратын болсаңдар, ауыз ашатын болсаңдар, Алла Тағала әлгі адамның ораза ұстағандай сіздерге де үлкен сауап береді деп айтқан екен. Шәуәл айының оразасы. Шәуәл Хижра күнтізбесіндегі 10-шы ай. Ол қасиетті Рамазан айынан кейін келеді. 30 күн парыз оразасын тұтқан соң, артынша келетін Шәуәл айында да ораза тұту тақуалықтың белгісі. Шәуәл айындағы нәпіл құлшылық қатарынан саналатын бұл оразаның саны 6 күн. Егер бір мұсылман Рамазан айындағы оразамен қатар Шәуәл айының 6 күнінде ораза ұстаса, ол жыл бойы ораза ұстағандай сауапқа кенеледі. Нәпіл дегеніміздің өзі ерікті деген сөз ғой. Қаласа ұстайды, қаламаса ұстамасаңыз сіз не ала алмайсыз. Ұстамасаңыз күнә болмайды, ұстасаңыз сауап болады. Және айдың әр айдың 13-і, 14-і, 15-і күндері ұстау және Рамазан айынан кейінгі Шәуәл айының 6 күнгі оразасы. Шағбан оразасы. Бірінің артынан бірі келетін ережеп, Шағбан және Рамазан пенденің өз ғибадатын күшейте түсетін айлардан саналады. Әсіресе, Шағбан айы одан кейін келетін Рамазанға дейінгі дайындық айы іспеттес. Шағбан айының алғашқы жартысында нәпіл оразаларды барынша көбейткеніміз абзал. Бірақ құлшылықтың бұл түрі Рамазанның 30 күндік парыз оразасын ұстауға кедергі келтірмеуі қажет. Енді біз осы нәпіл болсын, жәрттегі міндеттілген нәзір оразалар болсын, Рамазан оразасы болсын, не үшін ораза ұстаймыз? Дегенге келсек, жалпы ораза пайғамбарымыз сасам айтады. Ас-сиям жүннәтүн дейді. Ораза ол қалқан дейді. Ал неден қалқан дегенге келгенде, бұл нәпіл ораза болсын, парыз ораза болсын, адамды жамандықтан тиятын қалқан екен. Әдетте қалқанды біз түсінеміз, соғыс кезінде қарсыластың несіне қорғану үшін пайдаланады. Сол секілді ораза адамды жамандықтан тыю үшін қолданылады. Зүлхиджа оразасы. Зүлхиджа қажылық айы. Бұл айды құлшылықпен өткізудің де сауабы мол. Бұл айда мұсылман үмметі қажылықпен қоса нәпіл оразалар тұтқаны абзал. Қажылық айы кірген бойда ең азы бір күн нәпсісін тыйған жан жыл бойы ораза ұстаған мұсылманның сауабын алады. Бір нәрсені білгеніміз дұрыс, исламда негізі нәпіл оразаларды белгілі бір уақытта ұстамайды. Ол уақыттар қай уақыттар? Шариғатта айт күндері бар. Яғни бізде екі айт бар. Құрбан айты және ораза айты. Осы ораза айт күндері ораза ұстауға болмайды және жұма күндері ораза ұстауға болмайды және яумун нахр деп тәлбие айтатын күндер ораза ұстауға болмайды. Бұл күндері ораза ұстайтын болатын болсақ, исламда бұны танзих, яғни не алдыды? Махрук, ұнамсыз болған амалдардың қатарына жатқызған. Ашура күнінің оразасы. Ашура күні Алла Тағала Мұсаны Перғауынның зұлымдығынан құтқарғаны, Аллаға шүкірлігін білдіру мақсатында Мұса осы күні ораза тұтқаны жайлы хабар жетеді. Осыны естіген пайғамбарымыз Мұса пайғамбарға біз жақынырақпыз деп ораза ұстайды. Және де пайғамбарымыз (с.а.в.) білесіздер, бір қауымдардың ораза ұстап жатқандығын көреді. Иә, ал сендер не үшін ораза ұстадыңдар дегенде, бұл күні Алла Тағала Мұса (а.с.)-ді Фирғауынның азабынан құтқарған күн дейді. Сол үшін біз ораза ұстаймыз дейді. Сонда пайғамбарымыз (с.а.в.) айтады: "Сендерге қарағанда Мұсаға біз жақынырақпыз. Сондықтан да бұл күні біз ораза ұстаймыз" дейді. Кейін сахабалардың арасында жаңа пайғамбарымыз (с.а.в.)-ға келеді: "Біз яхудилерге ұқсап қалған жоқпыз ба?" деген. Сонда пайғамбарымыз (с.а.в.) айтқан екен: "Инша Алла, келесі жылы осы уақытқа жетсек, біз оған тағы бір күн қосып ұстаймыз" дейді. Бірақ өкінішке орай келесі жылға жетпей пайғамбарымыз (с.а.в.) дүниеден өтіп кеткен екен. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Алланың құзырында ең сүйікті ораза Дәуіт пайғамбардың оразасы деген. Дәуіт (ғалейхиссалам) 2 күннің бірінде, яғни араға бір күн салып ауыз бекітетін болған. Алайда бұлай ораза тұтуға ең тақуамын деген жандардың да шамасы жете бермейді.